Венесуэлада мұнай төгіліп, қоршаған ортаға залал келді. Салдарынан Лос-Канелос, Лида және Гангрехо жағажайларындағы 72 сағатқа жабылды. Кәсіпкерлер шығынға баттық деп шағымдануда. Ел президенті Николас Мадуро және жергілікті мұнай компания өкілдері әзірге апатқа не себеп болғанын айтқан жоқ. Директорге сүйенсек, бұл аймақтағы ірі мұнай компаниясы күніне 200 мың баррель мұнай өндіреді екен. Бірақ соңғы жылдары Венесуэлада бұл сала тоқырап тұр.